Елімізде асыл тұқымды мал өсіріп, жаңа технологияларды енгізуге зор мүмкіндік қарастырылған. Әлемді қаржы дағдарысы қыспақ қалған күрделі сәтте мемлекет ауыл шаруашылығын дамытуға қолдау көрсетіп отыр. Мемлекеттік бағдарламаға қатысқан павлодарлық серіктестік 800 бас сементаль тұқымды сүтті сиырларды сатып алып, тауарлы сүт фермасын ашып отыр. Толығырақ тілшіміз Қарлығаш Қасиетованың материалында. Сауылатын сиырлар мында байланбай бош жүреді. Сауыл уақыты келгенде өздерінің орындарына келіп тұра қалады. Сүт фермасына толық неміс технологиясы енгізілген. Новый гурт, новая технология. Біз алдымен сиырлардың желінін жылы сумен жуып аламыз. Жаңадан алынған құрылғылардың ерекшелігі массаж жасап барып іске қосылады. Сонда сиыр сүтті көп береді, әрі сапасы да жақсы болады. Неміс технологиясы малға адамды мейлінше аз жақындатуға негізделген. Бұл түрлі инфекциялардың таралуына жол бермейді. 200 сиыр тұратын бір кешенде бар жоғы 2 сауыншы ғана жұмыс істейді. Толық автоматтандырылған жүйе сауылған сиыр сүтінің мөлшерін, майлылығын анықтайды. 2 мәрте сүзгіден өткен соң ғана сүт салқындатқыш танкерлерге құйылады. Сейчас у нас используется поголовье сементалы, скрещенные с галшинофриз. Асыл тұқымды малдың өзі ерекше күтімді қажет етеді. Сүттің сапасы жоғары болуы жемшөпке тікелей байланысты. Біз құнары жоғары үйлесімді мал азығын молынан дайындаймыз. Қазір қолымызда 850 сементал тұқымды сиырлар бар. Қыс мезгілінде жартысы сауылады. Сүтті облыс орталығындағы сүт зауытына тапсырамыз. Бұлардың бәрі бірінші рет бұзаулаған құнажындар күніне 22 литрдей сүт береді. Маяк жауапкершілігі шектеулі серіктестігі қазір 500-дей жылқы 2000-дай ірі-қара ұстайды. Бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы арқылы суармалы егіс алқаптарын кеңейтті. Малдан бөлек көкөніс, картоп және мал азығына қажет жүгері мен жоңышқа егеді. Шаруашылықта жалпы саны 300-дей адам жұмыс істейді. Олардың жалақысы шамамен 80-90 мың теңгенің төңірегінде. Субсидия дотация беріп жатыр, соны біз қолданып, міне жаңадан фермаштық жер суландыру жағынан сондай жұмыстар жүргізіп жатырмыз. 400 гектар жер суландыруға Кенес ауылының маңынан Айтым ауылынан төлқұжаттарымыз түгел үкіметке тапсырып қойғанбыз. Соны болашақта ол жерде де осы малға азық түлік дайындау үшін сол жерді пайдаланамыз. Суармалы егіс алқаптарына құбыр тартып, жаңа суару агрегаттарын алуға мемлекеттік бағдарламаның арқасында қол жетті. Келесі жылы тағы бір тауарлы сүт фермасын ашудың қамын жасап жатыр. 2000 басқа арналған сүт фермасымен мал бордақылайтын кешен 2017 жылы салынбақ. Шаруашылық басшысы Ермек Супеков сондай-ақ саулатын сүттің көлемін 30 мың литрге жеткізіп, сүт өңдеу кәсіпорындарын ашуды жоспарлап жатқандарын жеткізді. Қарлығаш Қасиетова, Арманикубов, Алексей Мельницкий, 24 кз, Павлодар облысынан.